Армыстар, бул такырып, унун жүргүзүүчүсү мен Гүлүм Кажымкызы. Бүгүн Казак эли Республика күнүн атап өтүп жатыр. Тәуелсиздик тууралуу айтканда, унун негизи болгон декларациянын ролу мен маңызына ар дайым баса мән берүүбүз керек. Жылдар бою элимизде түрлү реформалар болду. Сонун эң маңыздысы референдум. Мемлекеттик барлык азаматтарынын элге асырылып жаткан реформаларга катысты өз көз карасын билдирүүнө мүмкүндүк беретин бүкүл халыктык шара. Конституциялык түзөтүүлөр жобасына жаппай дауыс берүү мүмкүндүгүн туудуруу элдин демократиялык кагыйдаттарды берик устанатынын көрсөттү. Казакстандыктар референдумда дауыс берүү аркылуу элдин коомдук саясий жаңгырууна септигин тийгизүүдө. Такырыптын бүгүнкү конагы тарыхчы Рауан Байдалы менен биз осы төңүрөктө сүхбаттасабыз. Кош келдиңиз, улуттук мереке кутту болсун. Жалпы өткөнгө көз жүгүртсек, жакында жалпы халыктык референдум өттү го элимизде. Бул калың букара Әділетті Қазақстанның бағытталған бір дұрыс шешім деп санайтындарын айтты. Оның ішінде президенттің конституциядан бастауы бұл Әділетті Қазақстан туралы бір дұрыс шешім деген мен де сондай пікірдемін жалпы. Бұл туралы сіздің пікіріңіз қандай? Қайырлы күн, құрметті көрермен. Жақында ғана елімізде үлкен саяси оқиға болды. Мынау президенттің ұсынысымен жаңа үкімет тарапынан жексенбі күні 6 қазан күні жалпы халықтық референдум болды. Еліміздің барлық азаматтары қатысты ол референдумға, өз таңдауын жасады, азаматтық парыз болды. Енді ол жерде өте үлкен саяси мәселе, ел үшін, керек үшін маңызды тақырып көтерілген болатын. Бұл жаңағы атом электр станциясын салу жөнінде көтерілді. Енді бұған осыны қолдайтын штабтар да құрылды. Ел арасында, халық арасында бұған қарсы пікір айтқан өкілдер де болды. Екі жақтың да тарапы бұл жерде елдік мүддені ойлаған еді. Мысалы, экологтар бұған да жаңа қатысып араласқан болатын. Әртүрлі азаматтық ұйымдар бұған да араласқан болатын. Халық өзінің таңдауын жасады. Бұған қатысты, мен өзім азамат ретінде мен де бұған қатыстым. Енді жалпы мен өзіме өзімнің жеке пікірім бұл жерде осы референдум біздің еліміздің тарихында бірнеше рет болды. Мынау атап айтсақ, мынау 90-шы жылдары еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін 95-ші жылы мынау конституцияны қабылдағанда референдум болды. Жалпы бұндай референдумды Қазақстан ғана емес, әлемнің мемлекеттері де өткізіп жатады. Әсіресе мына біздің көрші мемлекетіміз Ресей Федерациясында өте осыған жүйенеді, осы референдумға жүйенеді, соның шешімімен орындап жатады. Енді бұл бұған енді бұл референдум деп қазіргі тілмен айтатын болсақ, бұрынғы біздің өткен тарихымызға көз жүгіртсек, бұл құрылтай деген болды бізде. Мысалы, Қазақ хандығында жылына бір рет болмаса араға бірнеше жыл салып құрылтай өткізетін. Сол құрылтайға сауын айтып 300-нің өкілдерін қатыстыратын. Сонда ең іргелі елдік мәселелерді осы құрылтайдың күн тәртібіне қоятын. Онда мысалы жер мәселесі әсіресе ең бірінші өзекті мәселе ретінде осы құрылтайда қаралатын болған. Дәл сол осы бұрынғы қазақ мемлекетінде болған осы дәстүр біздің мына еліміз тәуелсіздік алғаннан кейінде жалғасын тапты. Президенттің өзі Қасым Жомарт Тоқайұлы Кемелұлы Тоқаев осы мәселені халық өзі шешсін деп ұсынған болатын. Халық өзінің таңдауын таңдады. Пайыздық көрсеткішін бәріміз көрдік, таныстық. Міне осындай үлкен келелі мәселе де жаңағы референдум болды. Біз енді жаңа республикамызды құрамыз, әділетті Қазақстанды құрамыз, Қазақстанды өркендетеміз, иә. Әр азаматқа осы ретте бірдей мүмкіндік беріліп жатыр, иә. Оған осы референдумда бір септігін тигізді деген ойдамыз, иә. Жалпы дамыған мемлекетке сіздер тарихшы ретінде қандай үлес қосып жатырсыздар? Енді мынау 20-шы жылы мына елімізде үлкен жаңағы тарихшылар қауымы үлкен саяси жаңа үкіметтің тапсырысымен жұмыс жасады. Саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау бойынша комиссия құрылған болатын. Ол комиссия біздің Қостанай облысында да құрылды. Өңірлік комиссия, республикалық өңірлік комиссия 3 жылдай жұмыс жасады.
сол 20-шы және 40-шы жылдар аралығында 1920 мен 1940 жылдар аралығында саяси қуғын-сүргінге ұшыраған адамдарды ақтау жөнінде комиссия жұмыс жасады. Осыған жаңағы әсіресе мына тарихшылар қауымы белсене атсалысқан болатын. Атсалысып көптеген жұмыстарды атқарды. Осы архивте, әсіресе архивтен отырып, бұрынғы жоқтаушы жоқ кісілердің бәрін ақтауға құжаттарын тапсырды. Біздің өңірде де осындай комиссия жұмыс жасады. Көптеген жаңағы ғылыми еңбектер шықты осыған байланысты. Енді әртүрлі бағытта бұл жерде жұмыс жасады. Мынау аштық жылдары қоныс аударғандар, мысалы, содан кейін діни қызметкерлер, дін өкілдерінің қуғындауға ұшырауы деген сияқты. Екінші дүниежүзілік соғыстың жаңағы тұтқынға түскендер, оны тайтуымызға болады, Түркістан легионы деп аталады. Міне осындай әртүрлі сала бойынша, қуғын сүргінге ұшырағандар бойынша жұмыс істеліп, оның құжаттарын бәрі республикаға, штабқа тапсырылған болатын. Біздің осы сонымен қатар Қостанай өңіріне қатысты алаш қайраткерлері бойынша да құжаттар жиналып тапсырылған еді. Міне осындай жұмыстарды біз атқарып келатырмыз. Еліміз жалпы тәуелсіз алғалы бері 90-шы жылдарда да бұл жұмыс басталған болатын. Басталды 90-шы жылдары өгізде Манаш Қозыбай бастаған тарихшы академик ағаларымыз жалғастырған болатын. Оның алдында білесіз, мынау үлкен көрнекті ғалым ағамыз Жабайхан Әбделин философ, мынау Ахмет Міржақып Шәкәрімдерді Ақтаудың жаңа комиссияның төрағасы болып жұмыс істеген болатын. Сол қайта құру жылдары 1989 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін міне осындай жұмыстар елімізде жалғасын табуда. Яғни тарихшылардың қосып жатқан үлесі зор деп айтуға болады. Енді Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретіндегі саяси құқықтық негіздеріне тоқтала өтсеңіз. Енді мынау өте дұрыс, орынды сұрақ. Енді мынау 1990 жылы 25 қазанда елдің бәрі білет, Қазақ СССР-ның жоғары кеңесінің депутаттары алдында осы мәселе көтерілген болатын. Бұл бір күннен тұрмайды, бір жылдай осы жаңағы дайындалып осы мәселені жоғары кеңесте көтерілген еді. Сол кездегі белгілі ғалым, заңгер Сұлтан Сартаевты айтуға болады. Өзіміздің жерлесіміз Манаш Қозыбайды айтуға болады. Сол осы заңда Нұрсұлтан Назарбаев та болды, бұл кезде президент емес, кейін президент болды. Міне осы кісілер осы тәуелсіздік егемендік декларациясының алғашқы құжаттарын құжаттарын жасады. Мынау жоғары кеңесте осыны көтерді, дауысқа салды. Бұл біраз кезеңге тұрады. Біраз кезеңге тұрады. Осы дауыстың сол кісілердің еңбектерінің арқасында дауысқа салған кезде көпшіліктің қолдауымен егемендік декларациясы қабылданған болатын. Бұл өте маңызды құжат. Сол маңызды құжатқа біз 90-шы жылғы енді өте қиын жағдайда қол жеткіздік. Сонымен қатар басқа көрші республикаларда да осындай тәуелсіздік жаңағы декларациясын қабылдаған болады. Бұл осы құжаттың негізі кейін мынау еліміздің тәуелсіздік алуына іргетас болды. Кейін осы құжаттың негізінде өзіміздің тәуелсіздігімізді жарияладық. 91 жылы бір жылдан кейін тәуелсіздігімізді жарияладып, кеңес одағы құрамына шықтық. Міне сонда осы тәуелсіздік декларациясында көтерілген мәселелер алғашқы мемлекеттік белгілерді білдірді. Қазақстан жерінің тұтастығы, Қазақстан жерінің халқы, мемлекеттік мәселелер, өзінің территориясы, өзінің аумағы, өзінің қорғайтын әскері болатын. Міне осылардың бәрі егемендік декларацияда айтылды. Кейін ары қарай тәуелсіздік алғаннан кейін өзінің жалғасын тапқан болатын. Енді жаңа өз сөзіңізде де айтып өттіңіз, еліміздің тұтастығы, Қазақстан халқы және де басқа ұлттарының да мәдениетін, дәстүрін, тілін нығайту үшін көптеген қағидаттар белгіленді ғой. Осы қағидаттар жайлы не айтасыз? Енді бұл осы мәселе мынау осы жоғары кеңесте депутаттар талқылаған кезде көпшілігі қарсы болды мынау егемендік декларациясына.
Сол кезде пайызды көрсеткішпен алған кезде, мысалы, қазақ ұлты өз елінде ашшылықта болды. Пайызды көрсеткіш бойынша ашшылықта болды. Бірақ біздің мынау құжаттарда Қазақстан халқы деген сөз бар. Қазақстан халқы осы Қазақстан жерін, қазақ жерін мекендеген барлық халықты мүддесін қорғайтын құжат болып табылады. Сондай атаумен өткен болатын. Кейін ол ары қарай өзінің жалғасын тапты. Жалғасын тапты. 93 жылы конституция қабылданды. Содан кейін өзіміз білеміз 1995 жылы конституция қабылданды. Оның алдында жаңағы мемлекеттігіміздің негізгі атрибуттары ту, елтаңба, әнұранда да үлкен жаңағы осы халықтың тұтастығын, елдің тұтастығын, достықты білдіретін мәселелер көтерілген болатын. Енді әрқайсына қарап тоқталсақ, мысалы мынау елтаңба. Елтаңбаны алатын болсақ, үлкен жаңағы еліміз бойынша бәйге жарияланды. Осыған еліміздің түкпір-түкпірінен қаншама адамдар қатысты. Енді өте көп адамдар өзінің ескіздерін ұсынған болатын. Сол елтаңбада қарап отырсақ, сонда еліміздің, халқымыздың тұтастығын білдіретін сол елтаңбадан көруімізге болады. Мысалы, елтаңбадан көруіміз жаңағы қанатты, жаңағы прақаты бар, жоғарыдағы бес жұлдыз бүкіл ғаламшарды білдіреді. Ғаламшардың астында, жұлдыздың астында бүкіл халықтардың білдіреді. Одан кейін барып, астында жаңа Қазақстан деген жазу бар. Қазақстан деген жазу, бұл Қазақстан жерін деген мекен деген барлық халықтардың отаны деген мағынаны білдіреді. Содан кейін алғашқы әнұранда жаңағы мәтінінде, қазір бізде екінші әнұран ғой, сол мәтіннің мазмұнына да үңілсек, осы мәселелер көтеріледі. Жаралған намыстан қаһарман халықпыз деп басталады. Сол әнұранда да біздің халықтың тарихы жатыр. Еліміздің дамуы, бүкіл динамикасы сол әнұранда бәрі көрсетілген болатын. Содан кейін мына біздің конституцияда ары қарай жалғасын тапты. Содан кейін өздерімізге белгілі Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған болатын. Сол ассамблея әлі күнге дейін жұмыс істеп келе жатыр. Әрбір облыс өңірінде өзінің бөлімшелері бар, достық үйі дейді. Міне, еліміздің тұтастығын нығайтуда осы орган Қазақстан халқы ассамблеясы өз үлесін қосуда. Бұлардың арасынан депутаттар да жаңағы мүшесі бар. Иә, депутаттардың да мүшесі бар. Осы органнан шығып отыр. Міне, өз үлесін қосып жұмыстарын атқару деп айтуға болады. Жаңағы енді 1993 жылы 25 қазанда егемендік декларациясы қабылданды ғой. Осы декларация туралы айтсақ, тарихи құжаттың әсері жалпы қанша уақыттан кейін байқала бастады деп ойлайсыз? Енді бұл өте маңызды құжат. Егемендік декларациясы, бізде мына екі термин бар, егемендік және тәуелсіздік деген. Сол мына егемендік деген сөзді қолданды осы декларацияда. Онда жаңағы 10-нан аса баптан тұрады осы құжат. Енді бұл құжат қабылданғаннан кейін мынау 95 жылы сол кездегі президенттің жарлығымен ұлттық мереке болып саналды мына республика күні. Елімізде барлық өңірлерінде атап өтіле бастады айтулы мереке ретінде. Содан кейін мынау 2009 жылдан бастап бұл мереке мынау біздің күнтізбеден алынып тасталып 10 шақты жыл республика күні бізде аталып өткен жоқ. Оның орнына бізде мынау бірінші президент күні деген 1 желтоқсан осы мереке енген болатын. Мынау соңғы 2 жыл болды осы республика күнін президентіміз көтеріп, осы бастаманы халық қолдап, қазір барлық жерде осы мереке аталып өтуде. Осы біздің ең алғашқы тәуелсіздігімізді алуға деген алғашқы ресми құжат болып табылады. Осыған біздің сол кездегі зиялыларымыз осы құжатты қабылдауға барынша күш жігерін салды. Олардың осы құжатты қалай қабылдағанына әрбір күндері, әрбір жиналыстары күреспен өтті. Бұл кісілердің естеліктерінде, Манаш Қозыбаевтың, Сұлтан Сартаевтың естеліктерінде бәрі айтылады.
жазылады, олардың қалай қиынға соққандығын осы құжатты қабылдау үшін. Осындай қиындықпен осы құжат қабылданып, осы құжаттың негізінде ары қарай еліміздің жаңағы мына бүкіл тәуелсіздікке қатысты құжаттары кейін қабылдана бастады. Тәуелсіздігімізді алдық, тәуелсіздігімізді алғаннан кейін бәрі жаңағы рет-ретімен өзінің жалғасын тапты. Ең басты мәселе онда жеріміздің тұтастығы, осы аумағы, осы егемендік жаңағы декларацияда айтылған болатын. Кейін соның негізінде біз осы құжаттың негізінде жерімізді бекітіп алдық. Бүкіл әлем ойындады біздің жерімізді бекітіп. Жалпы енді қайта жаңғырды деп айтуға болады, я қаншама жылдан кейін. Жалпы өзіңіз де айтып өттіңіз, Қазақстанды бүкіл ел мойындаған, бүкіл әлем мойындаған, я. Өзіңіз де көптеген саяси ауқымды шараларға қатысып жүрсіз, я. Осы туралы пікіріңізді білсек жалпы саяси. Енді мынау жаңағы сөзді бір оймен жалғас берсек, Қазақстан мынау шетелде мойындалды, біздің тәуелсіздігімізді мойындады. Содан кейін өздеріңіз білесіздер, өте маңызды бір саяси қадам болды деп айтуға болады, инвестиция тартуға. Қазақстан атом қаруынан бас тартты. Атом қаруынан бас тартқан үшін бұл үлкен, сол өз заманында үлкен жаңалық болып табылады. Қазірдің өзінде мынау Қырғиқабақ жанжалдардың жүріп жатқан уақытында бұл өте өзекті болып табылады. Біздің мынау Біріккен Ұлттар Ұйымымызда президентіміз сөз сөйледі, осыдан бас тартты. Енді осы біздің негізгі құжаттарымыз ратификация дейді ғой, біздің мынау құрлықтағы ең жаңағы дүниежүзі бойынша шекара, құрлықтағы шекара мына Ресей Федерациясымен. Осы Ресей Федерациясымен біздің шекарамызды бекітіп алдық, Ресеймен бекітіп алдық. Содан кейін бізде мынау оңтүстіктегі қырғыз, өзбек, түркмен республикасымен бекітіп алдық. Осы шекарамызды бекітіп, олардың құжаттарын бәрін біз халықаралық ұйымға Қазақстан тапсырған болатын. Бүкіл халықаралық ұйымның атынан, тарапынан бұл қабылданған болып табылады. Міне осы құжаттың арқасында біздің жерімізге, тәуелсіздігімізге ешкім қол сұқпайтын маңызды құжаттардың бірі болып табылады. Бұл айтулы Қазақстанның осы тәуелсіздік жылдары қол жеткізген жетістігі деп айтуға болады. Осы құжат. Бірақ енді болашақта Каспийдің мәртебесі әлі анықталған жоқ, болашақта анықтала жатар деп айтамыз. Енді біз осы республика күніне байланысты мен өзім жоғары оқу орнынан келіп отырмын, сонда ұстазбын. Біз екі жыл қатарынан осы мерекені студенттер арасында атап өтудеміз. Мысалы біздің тәрбие жұмыс жөніндегі біздің кураторлар, эдвайзерлар республика күніне арналған ең үздік аудитория байқауын жариялаған болатын. Бұл ауқымды жаңағы тәрбиелік мәні бар студенттерге тарихи сананы қалыптастырады. Осы мерекені ары қарай қолдау мақсатында, ары қарай дамыту мақсатында осындай іс-шаралар бізде өтуде. Осы бір аптаға созылған осы мерекенің жаңағы ең үздік аудиторияны біз өзіміз марапаттаймыз. Бұл ғана, бұл бір ғана болса, сонымен қатар мысалы біздің жиналыстарымызда да жаңағы әнұраннан тыңдалып, мысалы республика күні, мысалы бізде бүгін жиналысымыз университеттің ғылыми кеңесі бәріміз орындарымыздан тұнып республика күніне байланысты әнұранды тыңдаудан бастадық. Туларымызды іліп қойдық, туларымызды аудиторияға іліп, бұл үлкен жаңағы әсер етті жастарға, үлкен туларымызды іліп. Сонымен қатар басқа білім беру бағдарламасы да әртүрлі сабақтар өткізіп жатыр. Мына тәуелсіздік күнінің тарихының студент жастар арасында мына сабақта, лекцияда дәрістер оқылуда. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, қайтадан жаңғырған мереке, иә. Жалпы күллі ел болып тойлап жатырмыз, бүкіл Қазақстан, бүкіл ауыл елді мекендердің барлығында, иә. Жалпы көңіліңізден шығады ма, яғни жаңа толқында, енді жаңа кезде, жаңа қайтадан жаңғырғаннан кейінгі тойланып жатқан ұлттық мереке? Енді бұл үлкен жаңа күшпен басталды. Барлық жерде қарап отырмыз, мынау телеарна, бұқара ақпарат құралдары, барлық жерде мынау ғаламтордан қарап отырмыз. Тіпті балабақшадағы тәрбиешіден бастап
жоғары оқу орындарының студенттерінің аралығында әр түрлі шаралар өткізіп отыр екен. Тіпті мынау балабақшада тәрбие сабағында осы күнге байланысты өткізіп отыр. Сонда мынау 2-3 жастан басталған баладан жаңағы 20 жастағы қыз бен жігітке дейін осы аралықтағы тәрбие жұмысына бәрі атсалысып қатысып отыр. Кең ауқымда өтіліп жатыр. Бұл күні бізде мереке болып табылады, сабақ болмайды, жұмыс күні болмайды деген сияқты. Соны халық сезілсін деп осы мәселені көтеріп отыр. Енді кейбір жаңағы мемлекеттік мекемелерде сияқлар беріп отыр. Осы күнге байланысты, республика күніне байланысты. Үлкен дәріптелуде, айтылуда осы. Енді осы ары қарай жалғасын табатын болса, менің көңілім толады. Жалпы мынау жастар қолдап отыр осы күнді. Тарихын білет, осы күннің тарихын білет, айтылып жатыр. Қоғамда, халық арасында насихатталып отыр. Тіпті мынау біздің студенттеріміз осы мерекеге байланысты алдын ала бізде сұхбаттар елден, халықтан үлкен кісілер, ағам бауырлардан сұхбаттар алды. Міне ол кісілердің естерінде бәрі, солардың бәрін жаңағы мынау Инстаграм дейді ғой жастар, сол Инстаграмға салып, әлеуметтік желіге салып бөлісіп отыр. Енді адам мемлекет үшін емес, мемлекет адам үшін деген басты қағиданы қазір біз ұстанып жатырмыз, иә. Алдағы уақытта да барлық енді ұстанады деген сенімдеміз. Жалпы осы ұстанымды, осы қағиданы жастардың бойына қайтып сіңіруге болады. Енді бізде мынау әр азамат мемлекетке пайдасын тигізу керек. Бұрын біздің арға бармай-ақ қойық, алаш қайраткерлері ел мемлекет үшін елге қызмет жасады. Олардың ең басты принциптерінің бірі елге қызмет жасау. Бөкейханов айтады, Қазақстанның әрбір тасы дейді, сол түймеге айналып, мына костюмге қадалсын дейді. Әрбір жаңағы жайып жүрген қойдың жүні дейді, үстіне киім толсын дейді. Сонда қарап отсақ, елдің игілігі үшін бәріміз қызмет жасауымыз керек. Әрбір саланың өкілі. Мысалы, ол мектепте оқитын бала болса, ол жақсы оқу керек, ол үздік оқу керек. Ол сол арқылы өзінің отбасы және мемлекетті қуантады. Сол сияқты мынау студенттерді де айтуға болады. Әрбір саланы өкілдері ел мемлекет үшін жұмыс жасау керек. Мемлекетке біз жаңағы осы қызмет арқылы мемлекетіміздің дамуына өз үлесімізді қосуымыз керек. Осы салада мысалы Ахмет Байтұрсынұлы, мысалы соның қызметі бізге үлгі өнеге деп айтуға болады. Бар ғұмырын осы елімдің көркейтуіне арнаған болатын. Оқулықта жазды, сол үшін қаншама түрмелерде болды деген сияқты ғой, сол сияқты. Сол үшін бізде әрбір жастардың санасында осы мемлекет үшін, біздің еліміз үшін аянбай тер төгіп жұмыс істеуіміз керек. Әр осыны анау істесін, мынау істесін демей, біреуге асырмай, әркім өзінен бастау керек. Ендігіде жалпы елімізге барша халыққа түсінікті болатын және шын мәнінде азаматтардың сұранысына келетін, сай келетін идеология қажеттілігі жайлы айтылып жүр, иә. Жалпы осы жайлы не айтасыз? Бұл өте маңызды сұрақ. Бұрын біз кеңес одағынан ыдырап шықтық. Сол кезде кеңес одағының идеологиясы өте мықты болды, шекарасы бұғын болды, сыртқы елге ешкім шығармайды. Осы идеологияны халықтың санасына еккен болатын. Сол еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін біздің елімізге идеология керек болды. Мен ойымша сол кездегі идеология мынау тәуелсіздікті сақтап қалу идеологиясы болды деп ойлаймын өз басым. Сол бағытта біз жұмыс істеуіміз керек болды. Сол бағытта біздің еліміз жұмыс жасады, оқулықтарын жасады. Бүкіл мектеп оқулықтары қайтадан жаңадан жазылды. Сол үкіметтің еліміздің қойған идеологиясына байланысты бүкіл сала, бүкіл мәдениет жұмыс жасады. Бұрынғы өткен дәстүрімізді жоғалған, ұмытылып бара жатқан әдет құрып, салт сана соны қайтадан көтерілді, күн тәртібіне қойып, солардың бәрі қайтарылды.
кейін масштабта, мысалы, өзіңіз білесіз, Наурыздың тойлануы мысалы да, ең алғашқы Наурыз тойланғанда 89 жылы бір ай тойланған екен. Сол сияқты сондай салт-сана әдет-ғұрыптарымыз қайтадан қалпына келе бастады. Міне осы салада біздің үкіметіміз жұмыс жасады. Идеология әрқашан керек, өйткені мемлекеттің тәуелсіздігін, мемлекеттің ғұмырын ұзақ болу үшін ол идеология керек. İdeologiyanın jürü gerek. Mektep okuluqtarı jazıldı. Bizde mınau tarihi sana degen bolat. Osı okuluqtar arqılı mektepteki balabakşadan joğar oku orındağı studentke deyin tarihi sananı kalıptastırdık. Ondağı negizgi maksat bul Kazakstan, bul Kazak'tın jeri, bul Kazak'tın memleketi, Kazak halkı baska jerden kölüşüp kelgen jok. Osı jerde memleket kuruşu қалғы екен деген осында Қазақстанда тұратын барлық азаматтардың өміріне тарихына жауапты екендігін білдіретін осы уақытта біздің оқулықтарымыз жазылған болатын. Одан кейін өзіңіз білесіз, бізде мәңгілік ел деген идея жөнінде көтерілді. Мынау Евразия ұлттық университетінің профессоры, академик Сатайсыздық деген ағамыз бар, тарихшы. Сол мәңгілік ел идеясы жөнінде bir neşe seriyalı kitaplarını çıkardı. Mängi el. Mängi el. Şimdi o tarihtan karadı, Türkü jazbalarından karadı, osı meseleni kötürdü. Janağı bu jerde memleketin uzaktığı, memleket kuru, osı Kazakstan jerinde turgan halktar, arkaşanda janağı memleket kurup oturdu. Memleket kuruşu, halk, memleket kuruşu el degen, mağınan bildiret degen oydamız. Şimdi мәні мәңгілік еш нәрсе болмайды. Жалпы бұл мәңгілік ел деген идеяның мысалы тамыры бұрын біз тарихтан білеміз. Ежелгі жаңағы Рим, шығыс ежелгі Рим дейді ғой. Вечный Рим, мәңгі Рим деген идея болған болатын. Сол сияқты осы мәңгі ел деген идеямызда мемлекетімізде көтерілді. Осы жөнінде біраз жұмыстар атқарылды. Менің ойымша негізгі бізде мемлекеттің идеясы еліміздің тәуелсіздігін ұзақ сақтап қалу идеясы болып табылады. Мемлекеттің тәуелсіздігін осы біздің негізгі идеологиямыз болып табылады. Түсінікті. Сұхбат үшін көп рахмет. Я, бұл Қазақтың мемлекеттік дәстүрі қайта жаңғырған тарихи күн. Көк түріктер дәуірінен Алтын Орда Қазақ хандығы заманынан келе жатқан елдігіміздің тамырын тапқан күн. Бұл алаш арыстарының азаттық жолындағы арпалысы ақталған күн. Республикамыз өркендей берсін, ұлттық мереке құтты болсын. Келесі жүздескенше.